Бүгін елбасы Қазақстан жазушылар одағын 80 жылдық мерейтойымен құттықтады. Мемлекет басшысы өз құттықтауында жазушылар одағы 700-ден астам қазақстандық ақын жазушының басын қосқан еліміздегі ең алғашқы және ең ірі шығармашылық бірлестіктердің бірі екенін атап өтті. Қазақстан президенті сондай-ақ мемлекетіміз тәуелсіздіктің алғашқы күндерінен жазушыларға қолдау білдіріп, қоғамдағы шығармашылық орта мен жасампаздық рухты қалыптастыруға ұдайы қамқорлық жасап келе жатқандығына тоқталған. Әдебиет саласындағы мемлекеттік сыйлық бар. Жас таланттарға мемлекеттік дарын жастар сыйлығы беріледі. Жыл сайын қаламгерлерге президенттік және мемлекеттік стипендиялар тапсырылады. Мемлекеттік тапсырыс аясында қазақстандық үздік авторлардың жүздеген кітаптарын шығару игі үрдіске айналды деп атап өтті Нұрсұлтан Назарбаев. Елбасының құттықтау хатын жиылған қауымға Қазақстан Республикасы президент әкімшілігі басшысының орынбасары Бағлан Майлыбаев жеткізді.